10 күн ішінде 74 мүн мың көлік жүргізуші жол ережесін бұзған бұл қауіпсіз жол республикалық жедел тәжірибелік шарасының қорытындысы жыл басынан бері 1700-ге жуық көлік апаты тіркеліп екі ден астам адам қаза тапқан олардың 25 бесі балалар дене жарақатын алған 2,5 мың адамның 350-ден астамы балалар жол апатынан азайту үшін көлік жүргізуге елді мекен көшелерін көрсетіп отыратын жаңа қосымша іске қосылыпты бүгінгі таңда бұл бағдарлама 12 қалада бар жолдардың төрт мың шақырымға жоқ авариялық қауіпті учаскелері зерттелді нәтижелері бойынша қосымша 600 ден астам жол белгісі орнатылды іс шара кезінде 2000нан астам автокөлік әртүрлі құқық бұзушылықтар жасаған үшін айыппұл тұрақтарына қамалған жол апаттарының 95% жүргізушілердің кінәсінен орналатыны белгілі